Mr. Buller would like that coming here for me and Бүгінгі симпозиум екі университет арасындағы ынтымақтастықты дамытуға мүмкіндік беруде. Келіссөз барысында халықаралық қатынас, филология, философия және саясаттану, тарих сияқты факультеттердің басын қосатын қос университет бірлесіп қазу базасында ғылыми зерттеу орталығын ашуға уағдаластық. Бұл үлкен бастама болатыны сөзсіз. Алдағы уақытта қазу мен байланысты күшейту жұмыстарын жүргізе беретін боламыз. Симпозиумның мақсаты, негізгі мақсаты пәнаралық байланыстарды күшейту болатын. Италияның Наполи Лориенталь университетінің өзі халықаралық қатынастар, шығыстану, тарих, археология, философия, политология және тілдерге байланысты арнайы жоғарғы оқу орны екені және бізге енді QS by subject деп атамыз ғой, пән бойынша осы пәндерде өте жоғары тұратын университет болып есептелінеді. Осы университеттің ректоры өзі бастап келіп, қазіргі уақытта өздерінің университеттерінде біріншіден қазақ тілін оқуға біздерден маманды сұрап отыр. Себебі университеттерінде өзбек тілі оқытылады екен, араб тілдері оқытылады екен. Келген мамандардың ортасында өзбек тілінде еркін сөйлейтін мамандар бар. Қазақша да аз кем үйрене бастаған, бірақ болашақта осы университеттің базасында қазақ тілін курстарын ашамыз. О, студенттердің қызығушылығы бар деп отыр. Біздің халықаралық қатынастар факультетінде негізінен 7 тіл оқытылады. Соның бірі жетекші тілдердің бірі итальян тілі. Итальян тілінде бізде Италиядан келген мамандар сабақ беретін. Бірақ ол Қазақстанда тұратын итальян тілінің мамандары болғандықтан кейде біздің студенттер оны жаңа native speaker дейді ғой, өзінің ана тіліндегі маман ретінде қабылдамай қалып жатады. Біз бір көңіл қуантатын нәрсе, Наполи университетінің ректоры өздерінің университеттерінен итальян тілін оқытатын нағыз итальян мамандарды да жіберуге уәдесін беріп отыр. Ол да бір жақсы жетістік деп ойлаймын.